Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің тақырыбымыз Мұхтар Мағауиннің «Шақан шері» романындағы ұлттық құндылықтар. Сабағымыздың негізгі мақсаты шығармадағы ұлттық құндылықтардың әлемдік тақырыптармен үндестігін ашу. Көтерілген негізгі мәселе мен негізгі идеясы «Шақан шері» романы экологиялық мәселе мен отаршылдық саясатқа қарсы үн білдірген шығармалардың бірі. Уақыт пен сюжеттің тақырыппен байланыстылығын көрсетеді, оған баға береді. Көнетөз жолбарыс, жақы жамылып жүретін аңшы, Құба мергеннің есімінің өзі тарихтан сыр шерткендей. Жазушы кейіпкер естелігінен төріне тарғыл жолбарыс ілінбеген үйде найза ұстар ұл тумайды деген бабаларымыз. Ол заманда ұзын аққан Сырдария қамысты қалың шу бойы қаптаған қалың жыртқыш екен. Ал Ленин етегінде жапырлап жүрсе керек деп сол кезеңдегі оқиғаны суреттейді. Сондай-ақ Құба мергеннің осы әңгімесі арқылы жазушы оқырманды Сахара даласының өткенімен ұштастырады. Енді осы романның стилі мен автор шеберлігін талдайтын болсақ, туындының кез келген оқырманын баурап алатыны, сонымен бірге көтеріліп отырған мәселеге байланысты өзіндік шешім қабылдауға итермелейтіні анық. Мұхтар Мағауин «Шақан шеріде» адам өмірі мен түз тағысының өмірін қатар суреттейді. Шақан бейнесін ашуда қолданған портреттік мінездемеде сол жақ бетте самайдан иекке түскен бұжыр-тұжыр терең үш қатар тыртық, өзгеше тұрпатты пенде деп көрсетеді. Үзіндіде кейіпкердің басынан өткен қиындықтары осы үзіндіден, бет бейнесінен, портретінен анық көрініс тапқандай. Шығарманы автордың басқа жұмыстарымен қатар алып, өзіндік ерекшелігі бойынша ой қорытатын болсақ, романның өзектілігі халыққа жеткізу мақсатында жазушылар адам мен табиғаттың қарым-қатынасын кең ауқымда көрсетуге тырысады. Яғни бұндайды психологиялық параллелизм дейді. Мысалы, Оралхан Бөкей, Әбіш Кекілбаев, Мұхтар Мағауин ұлттық ерекшелігі бар шығармаларды дүниеге әкелді. Соның бірі Мұхтар Мағауиннің «Шақан шерісінде» саясаттың да белгісі бар. Мұны ағасы жаудан арманда өлген соң елін аздырған жаулардың қорлық зорлығына шыдамай, жапан түзде жалғыз жортар жолбарысқа айналып кетіпті дейді деген үзіндіден көруге болады. Жазушы бабалардың көзсіз батырлығын өткенмен астастыра баяндап, жолбарыспен жекпе-жекке шыққан ержүрек халықтың ешкімнің алдында тізе бүкпейтінін көрсетті. Ал енді шығарманың көркемдегіш тәсілдеріне келетін болсақ, мына үзіндіге қарайық. Айқайлауға дауысы шықпады, ұмтылуға, әлденедей қимыл жасауға аяқ-қолы ырық бермеді. Дем тартуға дәрмен жетпей, бақырайып қатқанда қалған. Есіктен тайдай сары тарғыл мысық сұғынып тұр екен. Жолбарыс. Көркемдегіш тәсілдер заттың не құбылыстың айрықша сипаты мен сапасын анықтап, ерекше көріктендіру үшін қолданылады. Соның ішінде теңеуге тоқталатын болсақ, теңеу заттың, құбылыстың ерекше белгілерін көрсетпей-ақ, оны басқа затпен, құбылыспен салыстыра суреттейді. Мысалы, жаңағы жоғарғыдағы үзіндіні талдайтын болсақ, мысық тұқымдас жыртқыштың үлкендігін жаңағы тайдай деген теңеу арқылы қолданып тұр екен. Енді осы жазылымның алғашқы бөлігінде берілген ақпаратты көрсететін болсақ, онда стилі мен автор шеберлігін талдау, сюжеттің қысқаша сипаттамасы, шығарманың маңыздылығы. Әдеби сын жазудың бастапқы бөлігінде сюжеттің қысқаша сипаттамасы берілген. Мұхтар Мағауин «Шақан шері» романында аңшы Шақанның өмірін суреттейді. Енді келесі тапсырмада балалар, үзіндіге сәйкес тұжырымды анықта дейтін болсақ, мына жерде мынандай үзінді берілген.
Төріне тарғыл жолбарыс ілінбеген үйде найза ұстар ұл тумайды деген бабаларымыз. Жолбарыстың жүрегі жеп толғаға тарқаған ана, мың сан жаудан қайтпайтын қара болат батыр туады екен дейді. Яғни қазақ қайтпайтын қайсар жауынгер халық. Жеті атасын білген ұл, жеті жұрттың қамын жер. Антына адал, аманатқа қиянат жасамайды. Эпикалық салқар, яғни Сахара дала дәуірмен ұштасуын көрсетеді. Қазақтың аңшылық өнері мен ерлігінен хабардар етеді. Қайтпас қайсарлығынан сыр шертеді.